Қарашайында көрікті көкшенің жерінде 17-ші өңіраралық ынтымақтастық форум өтеді. Өткен жылы Омбы қаласында форумға қатысқан ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев осындай шешім қабылдады. Ынтымақтастық форумын өткізу үшін Көкшетаудың таңдалып алынуы бекер емес. Бурабай зеренді курорттық аймақтармен танымал, жасыл желектің ортасындағы жайлы мекенде экология проблемасын талқылануы әбден орынды. Бүгінгі таңда Ақмол аймағы форумға қызу дайындық үстінде. Күзде өтетін Қазақстан мен Ресейдің 17-ші өңіраралық ынтымақтастық форумына дайындық қызу, құрылыс қарқынды. Дәл қазір біз сол нысандардың бірі Болашақ сарайының ішінде тұрмыз. Дәл осы кабинетте Қазақстан мен Ресейдің президенті кездесіп, келісі жасайды деп жоспарлануда. Қос елдің көшбасшылары жасыл экономика мәселесін Көкшетаудың қақ төрінде талқылайтын болады. Бүгінде Болашақ сарайының құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Бас мердігер Биал Глобал компаниясы. Жобаның құны 10 миллиард теңгеден асып жығылады. Бүгінде 4 миллиардқа жуығы игерілген. Құрылыстың аумағы 4 гектарға жуық, ал ғимараттың аумағы 15 мың шаршы метр. Данный момент здесь работает 270 человек. Қазіргі уақытта 270 құрылысшы жұмыс істеуде, барлық жұмыстар қатар жүргізілуде. Сыртқы әйнектері, фасад жұмыстары, инженерлік құрылыстар, аумақты абаттандыру да бір мезгілде жасалып жатыр. Шамамен жұмыстың 50% аяқталды. 2020 жылдың күзінде тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Дәл қазір біз Болашақ сарайының кіндігі, яғни форумға қатысатын негізгі қонақтар бас қосатын залдың ішінде тұрмыз. Бұл нысан кейін оқушыларға берілетіні белгілі, ал мына зал кейін салтанат залына айналады. Это будет современный дворец. Сарайдың ғимараты заманауи сипатта болады. Құрылысқа тек сапалы қондырғыларды қолданудамыз. Форумның арқасында осындай ғажайып ғимарат бой көтермек. Салыстырмалы түрде айтайын. Көкшетау мәдениет сарайы 600 адамға шақталса, Болашақ сарайының салтанат залы 700 адамға лайықталған. Ішінде телескопиялық жылжымалы орындықта болады. Заманауи зал, химия, биология зертханалары, IT сыныптар ашылады. Ғимарат форумнан кейін аймақтың оқушыларына сыйға тартылады. Қазірден соған ыңғайланып салынуда. Нысан екі блоктан тұрады. А блогы интеллектуалды салаға бағытталған. Ішінде 6 зертханасы бар. Одан бөлек хореография, салтанат залы орналасқан. Ал Б блогы спорттық бағытқа арналған. Тренажер залдары, ойын алаңдары, бассейні бар. Білім алушылар өз-өзін дамытуға арналған нағыз болашақ ұрпақтың сарайы болмақ. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев нысанның құрылысымен танысып, уақытылы тапсырылуын шегелеп тапсырды. Көкшетаудың басты мәдени демалыс орнына айналады деп тұрғындар күтіп жүрген ғимараттың құрылысы мінсіз болуы шарт деді. Мы должны понимать, что у нас осталось 3 месяца работы. Біздің бар болғаны 3 ай уақытымыз қалды. Қазан айында ғимараттың ішкі жабдықтарын орнатуымыз қажет. Бір қарағанда жұмыс қарқынды, алайда ғимараттың ішкі және сыртқы әрлеу жұмыстары толық аяқталғанша еш бәсеңсуге болмайды. Сексен көл Көкшетаудың саясында, әрқайсысы алтын кесе аясында, ауасы дертке дауа жұпарисы, көкірек қанша жұтсаң тоясың ба деп Сәкен Сейфуллин жырлаған Көкшетаудың көрікті көлдерінің бірі Қопа. Өкінішке орай суы лайланып жағасын қамыс басып, көлдің сәні кеткелі қашан. Бірақ биыл бәрі басқаша болады. Енді Қопаның жағалауы шетелдік демалыс жағажайларынан кем болмайды. Демалыс орындары, спорт алаңдары, кафе, ресторандар. Тіпті жағажайға арнайы әппақ құм әкеліп төселінеді. Жағалаудың жалпы ұзындығы 1 шақырым 200 метр. Қазіргі уақытта құрылысы қарқынды. Бұның ішінде жаңа көптеген спорт алаңдары болады, көп жаңағы спортпен шұғылданатын жай жүретін жолдар болады, велосипедпен жүретін жолдар болады, жаңағы сосын скейтборд дейміз, жаңа көп баф дейміз, это малая архитектурная форма дейміз ғой, соның бәрі үлкен қарияларға арналған жаңа спорт площадтар болады, жаңағы нелер, инвентарьлар болады. Соның бәрі кешке жақын әсіресе әдемі болады. Өйткені жаңағы көріп тұрғандай мына жердің бәрі міне түнде жанатын светтер. Проект разработали наши одаренные архитекторы. Бұл жобаның авторлары өзіміздің жас архитекторлар. Александр Корчагин мен Әскер Шакенов есімді жас архитектор екеуі бірлесіп жасаған. Қопаның жағалауын ерекше әсемдеуді қолға алып отыр. 500 адамға арналған амфитеатрда қала тұрғындары ашық аспан астында көрініс тамашалай алады. Жағалау бойында серуендеуге арналған 3 деңгейлі жол салынады. Биіктігі 4,5 метр. Волейбол, футболға арналған ойын алаңдары. Сондай-ақ пирс орнатылады. Біріншісі катер қайықтар көлдің 65 метр тереңдігіне дейін баратын, екіншісі 45 метр тереңдікке бара алатын пирс. Құрылыс нысандары берік орналасу үшін жағалаудың топырағына дейін ауыстырылған. Осыған дейін жердің астындағы құбырлар, инженерлік құрылыстар, электр сымдары тартылған. Енді беткі қабаттағы құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Апрель айынан басталды жұмыстардың бәрі.
Жалпы жобаның сомасы 1 миллиард 500 миллион теңге болады. Бүгін күнде өздеріңіз көріп тұрғандай, жұмыстың бәрі кесте бойынша, бекітілген кесте бойынша жүргізіліп жатыр. Бұл жобаның шеңберінде ең осы қаланың, Көкшетау қаламыздың ең бір әдемі қала тұрғындарын жиналатын, серуендейтін, демалатын бір орын болады. Мердігер павлодарлық компания. Құрылыстың басында 100 шақты адам жұмыс істеуде. Нысан кесте бойынша қазан айында тапсырылады деп жоспарланған. Көрікті жағалау форум қонақтарына қызықты болары анық. Жағалаудың абаттандыру жұмыстарының барысымен танысқан аймақ басшысы мердігерлер мен жауапты басшыларға жұмыс сапасын жіті қадағалауды міндеттеді. Берег у нас какого песка будет? Берег вот в районе кафе и в районе амфитеатра, да? Вот здесь вот. Здесь с белого песка будет. Мы речной на основании положили. Сондай-ақ келген қонақтар сарайдың дәл жанындағы Хан сарай мейрамханасында тамақтанатын болады. 500 адамға арналған ресторанның құрылысы аяқталған, іші жайнап тұр. Сарайдың жанында екі тұрғын үйде бой көтеруде. Форумға қатысушылар соның біріне орналастырылады. 117 пәтер кейін өңір тұрғындарына берілетін болады. Көктем мен Сарыарқа шағын аудандарында жаңа инженерлік желі құрылысын талап етеді. Осы мақсатта 2 миллиардтан астам теңге бөлініп, жылу құбыры тартылуда. Бұдан басқа Васильковский Көктем Сарыарқа шағын аудандарының жолдарына да күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бүгінде жол құрылысының 60%-ке жуық орындалған. Мы прокладываем дорогу. Біз Назарбаев даңғылын Абылайхан даңғылынан бастап Сарыарқа шағын ауданына дейін 2 шақырымнан астам жолды жөндеп жатырмыз. 4 жолақты кең көше болмақ. Жиегіне велосипедшілер мен жаяу жүргіншілерге арналған жол салынады. Қылшақты өзенінен бастап қам орталығына дейін, кейін қам орталығынан Сарыарқа шағын ауданына дейін ұзындығы 2 шақырымнан астам жолдың құрылысы жүріп жатыр. Сондай-ақ қалада қос көпірдің құрылысы жүріп жатыр. Бірінің ұзындығы 56 метр болса, екіншісі 72 метр. Бірі Кенесары көшесінің бойымен қан орталығына дейін жол бойында орналасса, екіншісі Қылшақты өзенінің бойындағы көпір. Бұл құрылыстар талай уақыт тар көпірден таршылық көріп келген қала тұрғындарын қуантуда. Финансовые средства вовремя осваиваются. Бөлінген қаржы мерзімінде игерілуде. Жұмыс кестесінен қалып жатқан жоқпыз. Қазір бізде темірден соғылған 50 бөлене бар. Құрылыс материалдары Нұр-Сұлтан қаласынан әкелінеді. Көпір құрылысын 42 айының соңына дейін аяқтаймыз деген жоспар бар. Мұнда велосипедшілерге және жаяу жүргіншілерге арналған жол болады. Қаламыз күннен күнге жайнап жарқырай түскендей, бұған тұрғын үйлердің сыртына әрлеу жұмыстарының жүргізілуі себеп. Многоэтажных жилых домов, которые у нас сегодня в городе порядка 870. 870 көпқабатты тұрғын үйлердің бұл 30%-нің сыртқы бетін әрлеп жатырмыз. Үйлердің сыртын бояу үшін ақшыл сары түс таңдалды. Себебі бұл түс үйдің биіктігін, кеңдігін айқын көрсетеді. Сондай-ақ 21 үйдің сыртына мурал, яғни мазмұнды суреттер салу жоспарланған. Бүгінде 9 үйдің сыртында сурет салынды. Оның авторлары өзіміздің жас суретшілер. Олар еліміздің тарихын сипаттайтын мазмұнды картиналар арқылы туған қаламызға патриотизм үлгісін паш етуде. Форумның біздің өңірде өтуі аймақтың дамуына ықпал етуде. Шағын және орта кәсіптер дамып, қарқынды құрылыстар қаланың келбетін ажарландыра түскендей. Мәселен, бұрын қаланың жол құрылысына 1 миллиардтан астам қаржы бөлінетін болса, биыл 8 миллиард 600 мың теңге бөлінген. Бұл жаңа жұмыс орындарының ашылып, зауыт фабрикалардың табысты жұмысына мүмкіндік береді. Бұрын қала бюджеті 41 миллиард теңге көлемінде болса, биыл 70 миллиард теңгеден асып жығылады. 30 миллиард теңге форумға бөлінген. Бұл форум бізге не береді деген сұрағымызға қала басшысы бұл форум өңір туризмінің қарқынды дамуына ықпал береді деп жауап қатты.